Сегодня мы будем знакомить вас с работой и с профессией строителя. Как сейчас видите, ведется монолитная работа в шестом этаже. Параллельно ведется кладочные работы, штукатурные работы. Задействовано 250 человек на объекте. Бұрын басына түсіп көтті жүрмесін. Жақсы көретінлем қо, брат, балға мен ұру. Егер журналистикан тастасам, жұмысқа сіздерге кесем. Қалай қарайсыз? Енді шыдасам кесіп. Я ваш стажер. Вы рады? Это кидать надо, да? Прилипла. Стена не очень ровная, это, наверное, галлом все-таки клал, да? Я думаю, за эту работу мне спасибо не скажут. Все-таки хорошо, что рабочий день закончился, а на Феррари вот домой поедем. Алиса, ты каскан алкоголь ба? Срам молодежь ба? Не, ее подарили. Поехали, поехали, чувствуй, поехали. Алиса, шынын беч, касканы орлап кеттім ба сен? Мне ее на самом деле подарили за хорошую работу. Просто мне завидуешь. Мен саған бір оңай әдісін айтайын. Кезінде ауылда біздің аталарымыз құрылыс басына жүрген кезде, міне, мынандай ғып, бет орамалды, басына бет киіп алатын бала. Ну вот, видишь, галым, кто как работал, тому такие подарки вот. Лучше, чем каска. Да? Отвечаю. Ой, наслаждайся. Бағдарламаны көріңіздер. Дәл осындай қызықты бағдарлама болады деген ойдамыз. Бағасын беріңіздер, жазылыңыздар, комментарий қалдырыңыздар. Пікірлеріңіз біз үшін маңызды. Всем привет! Если вы видите нас галым на своих экранах, значит в эфире программа «Настоящая работа». Я Алиса, дұрыс айтасың, бүгін біз бағдарламамызда на 4-ші жағдай кезінде, карантин режимі кезінде бірде-бір жұмысын тоқтатпаған салаға, яғни құрылыс саласының басындамыз. Сегодня мы будем знакомить вас с работой и с профессией строителя. Ендеше, Алиса, дайын болсақ кеттік, құрылыс алаңына өтіп, жұмыспен танысып, соларын кейіпіне енейік. Пошли! Қалдарыңыз алайды? Атаустырой компаниясы, сіздерге қауіпсіздік каскілерін береміз. Біздің құрылыс мекеніне қош келдіңіздер. Тексеріп, кіріп шығуға сіздерге осы жерді айналдырып шығарамыз. Мынау біздің прораб, сіз начальник участке боласыз, Мамедиев қалдан. Нұрдәулет прорабымыз, қазір екеуміз сіздерді құрылыс мекеніне таныстырып шығамыз. Проект «Настоящая работа» в этот раз решил рассказать вам о работе строителя. В качестве объекта съемок мы выбрали микрорайон Туран. Здесь шум строительной техники не умолкает ни на минуту. Настоящий бум жилищного строительства. А возводят сразу несколько домов. Даже во время карантина и режима ЧП работа не прекращалась. Ежедневно сюда приезжает свыше 250 человек, чтобы продолжить работу на объектах. Құрылыс саласы пандемия кезінде мүлдем жұмысын тоқтатпаған бағыттардың бірі. Құрылысшылардың келіні жұмыста жүргенімен іштей қорқыныш бола ма? Біздің түсірілім тобы келген құрылыс алаңында жұмыс қайнап жатыр. Абжат Акимов рассказал, что на сегодняшний день на этом участке земли строится сразу несколько многоэтажных домов. Высота каждого 9 этажей. К работе строительная бригада приступила в марте месяце, и уже в декабре планируется сдача объектов. Абжат Акимов отмечает, что работа непростая и всегда есть нехватка кадров. Как вы сейчас видите, ведется монолитная работа в шестом этаже. Параллельно ведется, значит, кладочные работы, штукатурные работы. Несмотря на сложности чрезвычайного положения на сегодняшний день, объект еще не останавливался и задействовано на сегодняшний день 250 человеков на объекте. Скажите, пожалуйста, насколько сейчас популярна профессия строитель? И насколько молодежь или, допустим, даже взрослые люди активно приходят на работу? Ну, сейчас, на сегодняшний день, на объект, если честно говоря, сейчас рабочих сил не хватает, но да, не хватает из-за вот, значит, чрезвычайного положения. Но все-таки у нас мы, значит, даем объявление, люди идут к нам, сразу, вот, и цены их устраивают, то, что вот мы платим сейчас.
Инженер рассказал, что в период пандемии на стройке соблюдают не только правила безопасности, но и серьезно относятся к санитарным нормам. У нас придерживаются все санитарные нормы. У нас есть специальная, значит, медсестра, есть у нас дезинфекционный туннель, вот видно, как видно. Утром рабочие приходят, проходят через туннель дезинфекционный. Там же у нас сидит, значит, медсестра, снимает температуру. Ежедневно это заносится в журнал, ежедневно. И, значит, придерживается еще расстояние друг от друга при ходе, значит, строительных работ. Кроме того, маски, все это, значит, придерживается, все это носится. Поэтому у нас на сегодняшний день проблем в этом плане нету. Насколько сложно было работать в период пандемии, в период ЧП в стране? То есть как продолжались работы, насколько тяжело? Ну, конечно, сложновато. Почему? Потому что мы вот это все атмосферу создаем только на объекте. Ну, мы не знаем домашние условия у них как у рабочего. Поэтому приходится иногда вот трудновато. Но, как вы видите, все равно работаем. Работа у нас не останавливается. Как правило, на объекте одновременно трудятся строители разных специальностей, которых объединяют в бригады. Отсюда выходит, что строитель – профессия коллективная, и во многом успех определяется тем, как рабочие общаются внутри этого коллектива. Чем слаженнее команда, тем лучше результат. Егер де сіз құрылысшы боламын десеңіз, онда ең бірінші денсаулығыңыз жақсы болу керек. Яғни жауырыны тоқпақтай, иықтары қақпақтай. Күшті керек ететін мамандықтарын бірі. Сондай-ақ түрлі құрал саймандарының ебімен пайдалану тағы бар. Соңғысы сақтық шараларын ешқашан ойдан шығармау керек. Біздің бағдарламамызда біз міндетті түрде құрылысшылардың, кейіпкердің рөліне енеміз. Бүгін мына құрылысшылар болғаннан кейін маған бір жұмыс, Алисаға бір жұмыс тапсырып, яғни соны істеп құрылысшылардың жұмысының қандай екенін көрсету жөн сана отырғаға. Өте дұрыс айтасыздар, бұл құрылыс компаниясы қазіргі жүріп жатқан жұмыстары, монолит жұмыстары, бетондау жұмыстары жүріп жатыр, 9 этаждық нысанның енді қышқалау жұмыстары жүріп жатыр, дәнекерлеу жұмыстары жүріп жатыр, барлық жұмыстары. Біз сізге беретініз, сізді бірінші ғалымнан бетондау жұмыстарымен таныстырайық, монолит жұмыстарымен. Алиса қызымызды отдел кімен таныстыруға өтінем, сол жермен танысып шығуға болады. Оны Нұрдәулет таныстырсын, біз сізді монолитпен таныстырып шығамыз. Основны монолит жұмыстарымыз, біз осы 9 қабатты үйдің 6 қабатына дейін жетіп қалдық. Қазіргі кезде біз осыны үйді биылғы декабрьге тапсыруға көздеп отырмыз. Қазір осы сентябрь 42 айында біз монолит жұмыстарын бітірсек, отдел жұмыстарына кірісеміз. Ендеше, Алиса, бүгін мен ешқандай бастық болмаймын алдыңғы бағдарламада. Өзің жұмысың бар, сенің өзің жұмысың бар. Ендеше екіге бөлінейік, осы жерде ең соңында кездесетін боламыз. Для того, чтобы освоить профессию строителя, в Шымкенте можно записаться на специальные курсы, поступить в колледж. Но многие приходят на стройку и учатся уже на месте, сразу получая практику. Например, как мой соведущий. В этот раз роль начальства, увы, занята, поэтому Галуму придется попробовать себя в роли кладчика. Галум Жамына, біз 6-шы үйдің 2-шы қабатында қышқалау жұмыстары жүріп жатқан жерге келдік. Бұл жерде мына жігіттер қышқалау жатыр. Осы бригада қышқалаудың несін, нелерін көрсетеді, тәсілдерін. Бұл тәсілдер бізде тұратыны бірінші профиль қалап, анкерге бекітіп, оны колоннаға бекітіп, оны дуалға бекітеді дағын, и қышқалайды ортасында қышты. Өзінің газоблочный клейі болады. Сол клейге отырғызады, сеткамен қақпалығын отырғызады. Бұл сейсмикаға бәріне өте қолайлы, удобный жағдай. Сол мына өтеміз деген жігіт сізге қарсы осы қышқалаудың тәсілін көрсетеді. Ол тәсіл мына бізде газоблок 60, 40, 30, 20 деген размерде сол қалаймыз. Бұл өте проемный заполнениеге өте қолайлы зат и жеңіл, әрі утеплениесі жақсы, жаңағы қыста барлық жылу жағынан да, барлық жағынан да жақсы келеді. Сол қыста жылу, жазда сау. Қыста, иә, сондай жұмыстар. Сол жұмыс мына өтеміз жігіт көрсетеді. Өтеміз, жұмысыңыз қалай?
жұмыс жақсы болды. Көрсетуге дайын болсаңыз, мен дайынмын енді. Бүгін сіздің жаныңызға көмекшімін. Мына қазір үлкен қатара қалатын осындай екі бүтін қойылып тұр. Ана жерге өзі киіледі екен ғой бірден, иә? Так, мына 230 қойылады, екі шетте. Мына да орта бүтін қойылады. Кейін қатарғанда да екі бүтін қойылады. Сосын мынау жарамыз ба? Мынау жоғалтын басын. Болды ма? Болды. Келесі? Келесі қатарған мынау да екі. Қолы. Жаям ғой мынау, не бұлай? Көрдің басына түсіп кетті ме? Мен жақсы көретін нем ғой, брат, балғамен ұру. Осылайша сіз күні бойы ауыр заттарды тасисыз, содан кейін оны араластыра отырып ерітінді жасайсыз. Бұл қарапайым көрінеді, бірақ іс жүзінде құрылыс алаңында жұмыс істеу өте қиын, әсіресе біздің жазда. Ол өте ыстық және шаң тозаңның арасында, бірақ көнуге тура келеді. Себебі бала шағаны асырау еш нәрсеге қарамайды. Құрметті көрермендер, көріп тұрсыздар мұны. Жұмыс үйренуге келсең осы, үйретіп жатқан кісі отырады, естіп қарап тірлігің бәріне. Қалай өтем саға қалай жасап отырым? Көңіліңізден шығып отыр ма? Екен бар ма екен? Егер журналистиканы тастасам, жұмысқа сіздерге кесем. Қалай қарайсыз? Шыдаса кесейш, иә. Міне құрметті көрермендер, бүгін осындай дүние жасап көрдік. Дәл мынау 6 этажды үйдің 2-ші этаждың осы бөлігін алған кісілер ертең айтып жүресіздер, үйлі болған кезде сіздердің ас үйлеріңіздің стенасын мен қалап бергем сіздерге. Міне. Жұмысшылар таң азанмен құрылыс алаңының басында, тек қана түскі үзілісте кішкене аяқ созып алуға мүмкіндік болады. Дәл осындай жұмыс қарқынын түсінуге болады. Себебі 90 айында бұл баспаналар өз иелеріне табысталады. Құрметті ағайын, еңбектің мәнін тәртіп дейді. Қандырамыздар, қандай жерде жұмыс істеп жүрген құрылысшылардың жұмысын қалай бағаламайсың, иә? Сыртта жұмыс жүріп жатыр, іште міне тағы да жүріп жатыр. Іштегі жұмысты көбісі жеңіл деп ойлайды, негізі оның ешқандай жеңілі жоқ. Міне қандай цементтерді араластырып түп түзу қылып жағып, ертең мына үйді сапалы қылып тапсыруға бұл кісілер еңбек етіп жүр. Сондықтан бағалайық бұл кісілердің жұмысын, әрқашан қолдауымыз тиіс. К слову, уже в этом году первые 1600 семей будут обживать новый микрорайон Туран. Здесь сейчас возводят первые 42 многоэтажки. Все это кредитное и арендное жилье. При этом 25 домов планируется сдать в эксплуатацию до конца 2020 года. Бұл маңайда жақын арада шаң тозаңның орнына жолдар, балалар алаңшасы пайда болады. Менің кірпішпен қалаған мына үйге өз егесі келіп жайғасады. Айтпақшы, құрылыста тек менің ғана қолтамған қалған жоқ. Алиса да өз үлесін қосты. Алиса, это второй этаж. Восьмой дом. Вот наш мастер Рашид. Здравствуйте. Я ваш стажер. Вы рады? Я тоже. Что мне надо делать? Раствор, шкатулку сделаем. Это кидать надо, да? Да. Наша бетонная часть мы бетоноконтактом обработали. Этот выпуск программы называется «Прощай маникюр», да? Вот, чтобы были в курсе. Давайте я. Вот здесь вот. Прилипло. Еще раз кинуть? Да. Ой, мне нравится, ничего делать особо не надо. Я правильно делаю? Да. Ага. А потом у меня потекло что-то. Да, да. А сколько в среднем длится ваш рабочий день? Сколько вы работаете? С 8 утра до вечера. До 8 вечера. Ага, ох, как тяжело. А сложно вообще такой работой заниматься? Нет, пока. Стена не очень ровная, это, наверное, галлом все-таки клал, да? Не благодарите, после меня наверняка все будут переделывать.
мне спасибо не скажут и точно не похвалят, но я старалась. Между прочим, у многих известных художников картины тоже были не очень ровные. Может, я Малевич глубоко в душе. Работа вроде несложная, но спустя некоторое время руки все же устают. Кстати, профессия строитель зародилась в далекой древности, в тот момент, когда появилась потребность в укрытии от стихии в ночлеге. В те времена в основном использовались естественные материалы, не требующие дополнительной обработки. Сейчас же рынок богат на современные материалы, а в помощь строителям пришли и машины. Современные процессы возведения зданий достигли небывалых высот. Профессия строителя заключается в десятках различных процессов, необходимых для создания качественного сооружения. Ежегодно возводятся сотни жилых и офисных зданий, промышленных и развлекательных сооружений. Все это дело рук умелых строителей. Я, құрметті көрермендер, жалпы мынау құрылысшылардың жұмысы өте керемет, себебі қанша жылдан кейін келсең де өзіңнің еңбегіңді көресің, іштей қуанасың, бала-шағаңа мақтанып айтсаң да болады. Міне, мына үйдің мен соққан осы жерде қазір қаншама отбасы бақытта күн кешіп жатыр деп. Действительно, через 10 лет приди на это место, а плоды твоей работы до сих пор будут стоять. Это же очень здорово. Хотя работа на самом деле очень сложная, непростая, и трудятся они с 8 утра и до 8 вечера. Представляете? Я, құрметті көрермендер, сондықтан құрылысшылардың жұмысын бағалау керек, оларға ешқандай бір айып тағылмаймыз, бұл кісілер қолынан келгенше барын істеп көрсетіп жатыр. Оны бүгін біз көрдік, білдік. Ендеше арнада қалыңыздар, әрмен қарай жалғастырамыз. Среди строителей немало молодых людей, в основном это студенты, которые в летний период хотят подзаработать. Келесі біздің кейіпкеріміз құрылысшы болғанда еш өкінбейтін жандардың бірі. Бәрі бірге көңілді болып жұмыс істесе барлығының тез және сапалы болатынына көзі жеткен. Пойдем, конечно, знаем о трудностях работы. Из первых уст. Здрасте. Біз құрметті көрермендер, жас құрылысшымен танысуға келдік. Негізі жас дегенде жас емес, жас 68, просто құрылысшылар қартаймайды екен. Сонда аты жөнің? Алихан. Қанша жыл болды жалпы құрылысшы болып істеп? Құрылысшы болды, құдайға шүкір, жұмыс кетіп жатыр. Енді пандемияға қарамастан уақытты ақшамызды беріп жатыр, құдайға шүкір. Не деймін? Не үшін құрылысшы болдың? Енді несі менде оны. Өзің бір таңдадың ба, қалауың болды ма? Иә, енді таңдаған сол. Құрылыстың ішінде де бөлінеді ғой сала-сала ғой. Сенікі қай сала? Сылақ, енді кесіп болғаннан кейін енді бәрі кесіп бірқын, енді ауыры бар, жеңені бар, енді солар. Жалпы мынау жұмыста қиын шылығы бар, қызықшылығы бар. Иә. Солар қалай атқарып өтесіңдер? Жалпы айтып өтсең, бір қызық кездер болды ма есіңде қалғандай? Енді қызық кезінде болады ғой, енді бір қандай десем біразынан не болады. Жалпы ортада жүріп сұхбаттасып жұмыс істегенің өзі қызық дейсің ғой бұл. Иә, иә, иә. Жұмыс уақыты қалай? Қаншадан бастап? Жұмыс 8-ден 6-ға дейін, 8-ден 7-ге дейін сол. Сол жұмыс. Қиын емес. Иә, иә, қиын емес, қызық, біраз ондай. Ауыр, ондай ауыр. Жұмыс стройка полигон біраз ауыр, негізі. Ауырға қарамай сол істеп жатпыз. Не бір өлең айту, би билеу жоқ па ондай қасиеттерің? Бар ғой ондай. Бар ма? Негізі оны сұрап жатқан себебім мына ютубта көбінесе осындай құрылыстың басында жүріп өлең айтып танылып кететін адамдар болады ғой. Иә, иә. Қазір той томалақта жүргендер. Иә, иә. Сол бойынша деп жатқаным ғой. Анекдот айту деген жоқ па? Жоқ, бар. Иә. Жоқ, бар енді қандай балалармен полигон болатын, бәрі жас балалар істеп жатырсың. Бар. Жақсы, жұмысыңа сәттілік тілейміз онда. Рахмет. Жақсылап істеп. А что с этим делают? Это гладный делать, гладный. А так надо? Нет, это нет? Большой метр. Это 35-й. В этом году в Шымкенте ведется строительство 252 многоэтажных домов на 13 636 квартир. Только в этом году планируется сдать в эксплуатацию 136 многоэтажек.
Сонымен қатар 78 тұрғын үйдің құрылысы бюджет қаражат есебінен жүзеге асырылды. Шымкент әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы акционерлік қоғамымыздың желісі бойынша 48 үй, 126 үй жеке құрылыс салушылармен салынуда. Негізгі құрылыс шағын аудандарда жүргізілуде. Олар Асар 2, Шағын Шымкент қаласы және Тұран Мөлтек ауданы. Чтобы работать строителем, следует выбрать одну из специальностей – архитектура, строительство, реконструкция и реставрация архитектурного наследия, строительство уникальных зданий и сооружений, инженер. Только в Шымкенте сразу несколько колледжей и вузов обучают строительным специальностям. Ну, на этом рабочий день очень стильных строителей подошел к концу. Нашли мы, конечно, в чем приехать на стройку. Я Алиса, хорошие киімдеріміздің бәрі жаң болды. Мен бүгін жаңадан аяқ киім алдым, ақ туфли алдым. Мені құрылыс алаңдағы жігіттерге рахмет, қолдау көрсеткендеріне десең. Бұлардың жұмысы оңай емес, байқап тұрсыздар. Күннің астында шыжып, мынандай жерде қиын жұмысты істеу деген қиынның қиыны. Сондықтан еңбегін бағалайық. Алдағы бағдарламада кездескенше еліміз аман, жеріміз тыныш болсын. Нам пора возвращаться в офис. Встретимся в следующем выпуске. Пока. Все-таки хорошо, что рабочий день закончился. На Феррари вот домой поедем. Алиса, ты каскан алкет тумба? Срам молодец тумба? Мне ее подарили. Поехали, поехали. Чувствуй, поехали. Алиса, шынбеч касканы орлап кеттің бе сен? Мне ее на самом деле подарили за хорошую работу. Вы видели, как я делала эту кладку или что это было? Это же было просто мега профессионально. Они не просто не удержались и подарили мне на память. Алиса, ты просто мне завидуешь. Мен саған бір оңай әдісін айтайын. Кезінде ауылда біздің аталарымыз құрылыс басына жүрген кезде, міне, нандай ғып, бет орамалды, басына бет киіп алатын баға. Ну вот видишь, Галым, кто как работал, тому такие подарки вот. Лучше, чем каска. Да? Отвечаю. Ой, наслаждайся.